ақиқаты ашылуын қалайды қайрат нұрқаділов әкесі белгілі саясаткер және қоғам қайраткері заманбек нұрқаділовтің өлімі туралы із қайта қаралуын сұрайды ол бас прокуратураға жүгінді әкем тапсырыспен өлтірілді жаңа бас прокурор берік асылов бұл істі өз бақылауына алады деген үміттемін деп жазды естеріңізге сала кетелік заманбек қалабайұлы 2005 жылдың 12 екінші қарашасында өлі күйінде табылған болатын бір оқ басына екіншісі жүрегіне тиген сондықтан қайрат ешқашан өзін өзі өлтірді деген қорытынды келіспегенін айтады кезеңінде құзырлы орындар құжаттарға мәтінмен толық таныспастан қол қоюға мәжбүрлеген еске салды әрі ет жақындарының өмірі үшін қорққан да жасырмады ол әділ заң үстемдігі орнап 17 жыл құпия шындық ашылады деген сенімде